жетіп ұйымдастырылып отырған Ару қала Алматыда өткелі отырған өнерлі етіп өресі биік атты ата апалар байқауына қош келдіңіздер. Алдарыңызда тұрған осы жобаның авторы 10 жыл ойланып толғанып, ақыры мен осы байқауды өткізуім керек. Еліміздің түкпір-түкпірде жүрген талантты ата-апаларымды Алматының сахнасында ән салдыруым керек деген арманымды орындаған жобаның ұйымдастырушысы, авторы Қазақ радиосының 15 жылдық тәжірибесі бар дикторы Гүлмира Нәлібайқызыңыз. Және менің осы идеямды, арманымды қолдап, осы шараның өтуіне өздерінің демеушілігінде жасап жатқан Алматы қаласындағы шоқтығы биік продюсерлік орталықтардың бірі Мереке продюсерлік орталығы. Ал енді құрметті аналар, әкелер, бүгінгі байқаудың ережесімен бағдарламасымен таныстыра кетейін. Яғни біз қазір мәнерлеп оқу ақтық өнер жанры бойынша байқауымызды бастаймыз. Екінші би аспапта ойнау жанры, үшінші дәстүрлі ән жанры, төртінші ән салу жанры, одан соң хор мен ән салу, ең соңғы бүгінгі байқаудың қорытындысын қолөнер жанры бойынша аяқтайтын боламыз. Ал енді бүгінгі шараның қатысушылар алқасымен өздерімізді таныстырып, ол кісілерді сахна төріне шақырайын. Ендеше қатысушылар алқасының бастауында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, тіпті ол кісінің халық әртісі деп айтсақ та болады, қазақ сахнасының сандуғашы, бұлбұлы Сұлушаш Нұрмағамбетова сахна төріне шақырады. Және құлан сазы ансамблінің әншісі, дәстүрлі әнші әрі журналист Гүлшан Тәкежанова. Сонымен қатар сазгер сазы фольклорлық этнографиялық ансамблінің әншісі, республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаты әнші Бейбіткүл Нұрымқожина. Және Береке продюсерлік орталығының директоры, осы шараны ұйымдастырушылардың бірі Береке Сымайлова. Бұл кісі әрі дәстүрлі әнші, термеші, өнерден алыс емес жандар. Кәнеке, қош келдіңіздер. Қош келдіңіз, Сұлушаш апай. Қазақ сахнасының майталманы Сұлушаш Нұрмағамбетова. Өнерде жас деген бөлінбейді. Роза Бағланова апамыз 90-ға келгенше үнді әнмайды айтқаны. Сол айтқанда сіздердің де жүректеріңіз әрқашанда жас, біздің жүрегіміз әрқашан жас. Сұлушаш апайдың жанында Гүлшат Тәкежанова, ақтөбедегі Мереке апайымыз Смайлова және Бейбіткүл Нұрымқожина. Екінші рет өткелі отырған байқауымызды бастайық. Мен енді осы сахнада отырып сіздерді хабарлап жүргізіп шақырып отырамын. Ендеше мәнерлеп оқу жанры бойынша кіші топ 50 мен 65 жас. Үмбеталиева Қазима, Түркістан облысы, Түлкібас ауданы. Қош келдіңіз. Шұғыладан жаратылған әйелдер. Қалижан Бекқожин. Табиғаттың мизамы сол әуелгі. Күн болмаса, түнек басар әлемді меңіреу боп жүрмесін деп еркектер. Шұғыладан жаратылды әйелдер. Күн болмаса, кімдер мұздарды. Жігіттерге ыстық аяқ болсын деп мәуелі жаратылды қыздарды. Тұтасама кіндігі жоқ әлемде, жеркінде сусыны жоқ жегенге, өңкей ерке бордай тозып бітпеуге ұйтқы болып жаралықты әйелдер. Толқындарды ұшқыр жерлер жемейді, әйел қолы еттен Жүрмесе,
топта Қазима апамыз ғана. Ал орта топты қазір бастайтын 72 жастағы Хайруллаева Әлифа апамыз, Қызылорда облысы, Қызылорда қаласы Тасбөгет кентінен келген екен. Қошеметпен қарсы алайық. Қызылордадан келген апамыз. Үш бақытым Мұқағали Мақатаевтың өлеңін оқиын депті. Мұқағали Мақатаев, үш бақытым. Ең бірінші бақытым, халқым менің, соған берем ойымның алтын екенін. Ол бар болса, мен барым қор болмаймын, қымбат та алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым, тілім менің, тар жүректі тілімнен тілім дедім. Кейгеген дүниеден түңілсемде, қасиетті тілім. Үшінші бақытым, отаным, Құдай деген кім десем, отан дерем. Оты сөнген жалғында жұрым барсын ба, ойланбая кел дағы отаным менен. Түтін түте, өз өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін шөбеле. Жадым дұста, жасылып күтпегейсін, от емес, от сұрасам, менен еге. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мен мұндай бақытты жаратарыма. Үш күндігін төгеді аспанына, Атырау, Алтай арқа, Алатауға. Келесі қатысушымыз осы мәнерлеп оқу жанр бойынша орта топта аяқтайтын Махамбетова Қанымгүл апамыз Алматы қаласынан, көп балалы ана. Махамбетова Қанымгүл апамыз алдарыңызда. Жақын оқиық. Микрофонға жақын оқиымыз апа, себебі халыққа естіну жағы. Сен жылатын жігітің, көп көрдіңдер тұрмысың қаршылығын, қайтыға да деп жұртқа еткен жақсылығын, сен жылатың. Сезімін жасып ағып, күп күшкендай баланды қасын алып, қырмызы күнің өтті деп, сенгенім сатып кетті деп, сен жиналдың, аңғырмай қатын орды деп, қадамым сәтсіз болды деп, бір қатты соққа алдым деп, ақсыз болып қалдым деп. Сен жиналдың, мен бірақ сәт етпедім, білем сені қабырдың ебет едім, білем сені, бір күмін жұлар едім. Енді бүгін қалайдың кергеткенін. Жә-жә-жәрі, өткен күн оралатына, қарау керек, бауырым саған алға, басымдағы, өрікті бұрым алға. Бүрік қоса, ауызсыз қасқан үйде, көз жасымды көрсетпе жас сәреге, көз жасымды көрсетпе сұранамын. Аяй жігіт, сен маған намадың. Жас сәресі, көруге тиістемес, әкесінің. Елкіде жынағанын, әкесінің кім күйріп құнағанын, ерліп берін, ездіктің жолығатар, еке өнің қарасы, бірағадын. Өз жасымды көрсеттен, сұранамын, көтер кәні басында, қалай бұны, құзғын керіп кеткен деп барайғанын, көтер кәні басында, тағдырым неге сұрайып қысарам, өмірдің барлық сәтсіздіктерін, бақытсыздық деп тұмайтысаған, бұл барды сүрінмейді деп, асауды мінілмейді деп, ақ күйліп күйлемейді деп, қара ешкен бүжбен ағаш қайтадан үдемейді деп, күнайды саған, жүрттің бәрі мейірбан арайды деп, жүрттің бәрі шындықты қалайды деп, бейтті ардақтайды деп, асылды қорғатқайды деп, бұқырау күнес байлығы, адалдық деп, әнемнің ұлы байлығы, бетіне жиған ұятты. Әйтсе де бұл, кейде күнәмшіл баға сияқты, тірлікте осы баланы. Өкбелететіндер бар да, жұбататындар бар, жеп көретіндер бар да, ұнататындар бар. Арын сатып, қорғайтындар бар да, жансап қорғайтындар бар. Қиналып бекер алаңдадынау, қойынды шығар бүрісте, өзіне айтшы, қаламдадынау, жемдің бәрі жетсі.
жасаңыз.